Қайырлы күн, құрметті көрермендер. Бүгінгі күні мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша жоғары сот кеңесі сот жүйесін жаңарту бойынша жұмыс жүргізуде. Өткен жылдың 90 айында жоғары білікті заңгерлердің сот жүйесіне жедел ену мүмкіндігін қарастыратын заңнамалық түзетулер қабылданды. 15 жылдан астам заңгерлік тәжірибесі бар жекелеген құқық салаларындағы мамандар үшін арнайы іріктеу тәртібі қарастырылған. Мұндай заңгерлер стандартты 5-тің орнына біліктілік емтиханының 2 кезеңін және 6-ауының орны 1 айлық тағылымдамадан өтеді. Жалпы конкурстан айырмашылығы үміткерлер тағылымдамадан конкурс алдында емес судья лауазымына ұсыну алғаннан кейін өтеді. Арнайы байқау аясында мұндай мамандар судьялармен емес өз араларында ғана сынға түседі. Осы жылдың 5 мамыры жоғары сот кеңесі мұндай конкурсты өткізу тәртібін және мамандар қажет болатын басым құқық салаларының тізбесін бекітті. Бұл салаларға мыналар жатады: салық құқығы, корпоративтік құқық, зияткерлік меншік құқығы, экологиялық құқық, жер құқығы, жер қойнауын пайдалану құқығы, қаржы құқығы. Бұл секторларды бекіту кезінде күрделі істердің саны мен мұндай істерді қарайтын судьялардың саны ескеріледі. Осылайша, ағымдағы жылдың 31 мамырында кеңес конкурс жариялады. Астана қаласы сотының судьяларының 2 бос орнына салық, қаржы құқығы, зияткерлік меншік құқығы және жер қойнауын пайдалану саласындағы мамандарға. Алматы қалалық соты судьясының 1 бос орнына жер құқығы саласындағы мамандарға. Заңгерлерді көбірек тарту үшін стандартты 1 айдың орнына құжаттарды қабылдау мерзімі 2 айды құрады, яғни ағымдағы жылдың 31 мамырынан 29 шілдесіне дейін. Осы кезеңде жоғары сот кеңесінің төрағасы заңгерлер қауымының 2 рет кездесіп, заңгерлерді арнайы байқауға қатысуға шақырды. Кездесулерге 800-ден астам адам қатысты. Конкурсқа қатысуға барлығы 31 адам құжат тапсырса, оның 18-і заң талаптарына сәйкес келмеген. Нәтижесінде Астана қаласы сотының судьяларына 2 лауазымына 12 адам өтініш білдірді. Алматы қалалық сотының судьясының 1 лауазымына 1 адам. Байқауға қатысар алдында бұл үміткерлер өз аймақтарында қоғамдық кеңестердің пікірлерін алды. Бұл кеңестер бұқаралық ақпарат құралдары өкілдерінің, заңгерлік қоғамдастықтан, отставкадағы судьялардан және өңірдегі басқа да қоғам қайраткерлерінен құралған. Кандидаттарды облыстық соттардың жалпы отырыстарында сот қауымдастығында қаралды. Осылайша үміткерлер жергілікті жерлерде оң немесе теріс ұсыныстар алды. Кейін байқауға қатысушылар психологиялық тестілеуден өтті, кейс тапсырмаларын шешті, сондай кеңес мүшелерімен сұхбаттан өтті. Қоғамдық пікірді зерделеу мақсатында жұртшылық, соның ішінде бұқаралық ақпарат құралдары өкілдері әрбір өтініш беруші туралы өз пікірлерін қалдыру үшін кандидаттардың деректері кеңестің веб-сайтында орналастырылды. Сонымен қатар әлеуметтік желілер мен бұқаралық ақпарат құралдарында үміткерлер туралы ақпаратқа мониторинг жүргізілді. Осыдан кейін компьютерлік жүйе үміткерлердің біліктілік емтиханының нәтижелеріне, ғылыми дәрежесі бар жоғына, заңгер мамандығы бойынша жұмыс өтіліне, өңірлерден оң қорытындысының бар жоғына, сұхбат нәтижелеріне қарай автоматты түрде рейтингін құрады. Жоғары сот кеңесінің мүшелері әрбір кандидатқа әкімшілік құқық бұзушылық жасауы, судья лауазымына тағайындалуға кедергі келтіретін мәліметтердің болуы тұрғысынан бағалады. Жиналған барлық мәліметтерді ескере отырып, кандидаттарды судьялармен қатар адвокаттар, прокуратура және ғылыми қоғамдастық өкілдері кіретін конкурстық комиссия отырысында қарады. Нәтижесінде Алматы қалалық сотының судьясы лауазымына лайықты кандидаттардың болмауына байланысты конкурс жарамсыз деп танылды. Астана қаласы сотының судьяларына 2 лауазымына ұсынылды: Шолпан Тоқтарқызы Абдриева және Сиюбай Ержан Ырысқұлұлы. Абдриева Шолпан Тоқтарқызы 21 жыл тәжірибесі бар заңгер, 20 жыл зияткерлік меншік құқығы бойынша маманданған. Мамандығы заңгер және Турин университетінде зияткерлік меншік магистрі дәрежесін алған. Ресей мемлекеттік зияткерлік меншік академиясында патенттану мамандығы бойынша қайта даярлаудан өтті. 2001-2014 жылы аралығында Әділет министрлігінің зияткерлік меншік құқығы комитетінде басқарма басшысы, авторлық құқық және сабақтас құқықтар саласындағы басқарма басшысы, сондай комитет төрағасының орынбасары қызметтерін атқарған. 2014-2016 жылдары аралығында Әділет министрлігі орталық аппаратының зияткерлік меншік құқығы департаменті директорының орынбасары қызметін атқарды. 2016 жылдан 2020 жылға дейін Мәскеудегі Еуразиялық патенттік ведомствоның патенттік даулар бөлімінің басшысы болды.
2020 жылдан бастап қазір уақытқа дейін Қазақстанның жеке секторында зияткерлік құқықтары бойынша заңгер. Үміткердің ғылыми жарияланымдары және мемлекеттік сыйлығы бар. Сиюбай Ержан Рысқұлұлы Астана қаласында қорғаушы, 23 жылдық заңгерлік тәжірибесі бар, салық, қаржылық және жер даулары бойынша маманданған. Мамандығы бойынша заңгер 1998-2005 жылдар аралығында Қарағанды облысы сотының бас маманы қызметін атқарған, 2006-2010 жылдар аралығында АТФ банкі мен Қарағанды қаласындағы Сарыарқа әуежайының заң бөлімшелерінің меңгерушісі қызметтерін атқарды. 2011-2013 жылдар аралығында Қазақстанның даму банкі акционерлік қоғамының проблемалық несиелер департаментінің және Қазақстан инвестициялық қорының инвестициялық жобалар департаментінің директоры қызметін атқарған. 2014 жылдан қазіргі уақытқа дейін Астана қаласының адвокаттар алқасының адвокаты. Басылымдары бар. Іріктеу барысында ең жоғары балл жинаған үміткерлер қарастырылды. Бұл ретте қоғамдық кеңестер мен пленарлық отырыстардың пікірі бекітілген мамандықтар бойынша жеткілікті тәжірибенің болуы ескерілді. 22 қыркүйекте бұл кандидаттар жоғары сот кеңесінің отырысында бекітілді. Бұл тұлғалар жақын арада жұмыстан үзіліспен Астана қаласының сотында бір айлық ақылы тағылымдамадан өтеді. Тағылымдамада кезеңінде олар арнайы тексеруден өтеді. Арнайы тексеру жолында ешқандай кедергілер болмаған жағдайда олар президент жарлығымен судья болып тағайындалады.